Исламда күйеу жігіттің жарына ақшалай немесе дүние ретінде берілетін сыйлығын мәһір деп атайды. Шариғат бойынша онсыз неке қиылмайды. Ал оның көлемін тек қалыңдығы анықтайды. Еліміздің келіншектері бүгінде мәһірге не сұрап жүр? Оның минималды көлемі қанша? Қалыңдық сыйлығын алып бермеген ер күнә арқалай ма? Бұл сұрақтардың жауабын тілшіміз Жанар Жолтаева біліп көрді. Мына кадрларда астаналық имам Қабылбек Әліпбайұлы мешітте болған бір оқиғаны өзгелерге сабақ болсын деп баяндап отыр. Дін қызметкерінің айтуынша, қалыңдық неке қиюдың алдында болашақ жарынан мәхірге судай жаңа көлік талап еткен. Намысқа тырысқан жігіт келіншектің бұл тілегін екі етпей орындаған көрінеді. Алайда темір тұлпардың кілтін қолына ұстатып, дүние армандаған қызды жар етіп алмаймын деп, сол күні некесін қидырмай тастап кеткен дейді. Дүниені армандаған қызбен мен ондай қызбен тұрмаймын дегенде жігітке мен ұрпақтарым етін осы қыз баланы тарқайды ғой. Мен ұрпағымның өзімді жарымыз деп жүрмін мен. Е, онсыз да сенде бәрі болатын еді ғой дейді қызға сен. Онсыз да сен жеп жүрмейсің ғой. Бірақ саған дүние керек болатқан болса, саған дүниені берем деп жігіт сұраған майсесін алып беріпті, бірақ неке қиған жоқ. Бүгінде мәхір көлемінен қыздар жарыс ұйымдастыратынын имамдар да жасырмайды. Бірі көлік, бірі үй, бірі құндыз тон сұрап жатады дейді. Шариғатта мәхірдің шегі жоқ делінсе де, сұраған осы екен деп күйеуіне шамадан тыс күш салу қыз әдептігінің, тәрбиесінің, көрегендігінің бір нышаны дейді имамдар. Аспандағы жұлдызды алып бер деп айта алмаймын енді. Сол жағдайға қарап, онда қиын жағдайға қоймай өзіме бір керек нәрсені сұраймын шығар енді айтқан ғой. Сұрағы болады, көп сұрағы болады, үй сұрағы болады, машина сұрағы болады дейді. Қазір көлік сұрайды, басқа нәрсе үй сұрайды, көбейіп кетті ғой. Негізі жеңіл күйеуінің жағдайына қараған дұрыс деп ойлаймын. Жалпы мәхірдің ең жоғарғы мөлшері белгіленбегенмен ең төменгі көлемі бар екен. Бүгінде ол 10 дирхамға тең, яғни 45-50 мың теңге көлемінде. Алайда оны міндетті түрде пайдалану шарт емес. Үйленгеннен кейін мәхірден бас тартуға да болады дейді имамдар. Егер неке барысында мәхір айтылмаса, мысалы неке қиылып жатқанда мүлдем айтылмаса, оларға стандарт мәхір беріледі. Әйелге стандарт мәхір, яғни осы маңайда, мысалы Алматының маңайында қыздарға қанша мәхір беріліп жатса, сол мөлшерде мәхір беріледі. Кейін алдын кешіктірілгендер бар. Кешіктірілген дегеніміз, яғни белгілі бір мерзімге ұзартылғандар, мерзімі көрсетілгендер. Ал егер қандай да бір мерзімі көрсетілмей, күйеуі қайтыс болып кеткен күннің өзінде әйелге соның дүние мүлкінен алып беріледі бәрібір шариғат бойынша. Мәхірді әркім өз білгенінше сұрауға құқылы, алайда сыйлық көлемі мен бағасы ақылға қонымды, отағасының қаржылық мүмкіндігі шегінде болған абзал дейді дін мамандары. Жанар Жолтаева, Ринат Абылхайыров, Информбюро, 1 арна, Алматыдан.